Еріген қар суы қостанайлықтар да әуре сарсанға салып тұр. Биыл аймақта ылғал өте көп түсті. Оның үстіне наурыз айының 3-ші 10-күндігінде қалың қар жауды. Соңғы аптаның өзінде 111 бірлік техника жұмылдырылып, 40 мың текше метр қар қала ішінен сыртқа шығарылған. Әйтсе де күрт еріген ақ ұлпа бой берер емес. Көптеген жолда қала маңындағы елді мекендерде жүріп тұру қиындаған. Әзірге аулалар мен жеке секторлар қызыл судан аман. Қоғамдық көліктерде қозғалысын тоқтатқан жоқ. Ал коммуналдық мекемелер күшейтілген тәртіпте жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда 12 арнайы техникамен оларға қосымша көмек ретінде 15 техника жұмылдырып отыр және 50 адамның күші. Бұл тек қана жаңғы қаланың әрбір аумақтарында жиналған қар суын сорып шығаруға ғана байланысты. Жертөле қабаттарын болмаса аулаларды мүлден су басып қалып шыға алмай қалу жағдайы тіркелмеген.